Төбесінен су сорғалаған ғимарат, тас басқан қобырлар мен шіріп кеткен еден. Павлодардағы қарттар мен мүгедектерге арналған көмек көрсету үйінің қазіргі жағдайы осындай. Төсек тартып жатқан науқастар бұл мекемеге өткен жылдың күзінде орналастырылды. Жөндеу жүргізілетіні жайында уәде болған, бірақ оны жүзеге асыруға мүмкіндік болмай тұр. Пандемияға байланысты қаржыландыру ісі кейінге қалдырылып отыр. Қарлығаш Қасиетова сөйлесін. Бұған дейін кездейсоқ табыспен күнелтіп келген Евгений Лидің жолы болды. 34 жастағы жігіт жұмыспен қамту орталығының қолдауымен тас қалаушы кәсібін меңгеріп шыққан. Ол қысқа мерзімде плитамен қалай жұмыс істеу керектігін үйренді. Жұмысқа орналасқан кезде қолымнан ештеңе келмейтін. Қазір көп нәрсені үйрендім. Пайдалыспен айналысып жатырмын. Кафель төсеудің шебері болғым келеді. Қарттар мен мүгедектер үйінде жұмыс жетіп артылады. Ғимараттың төбесі тозып, едендері шіріп кеткен. Татпасқан құбырларды ауыстыру қажет. Пандустар орнатылмаған. Бұл арбада отырған мүгедектерге ғана емес, олардың күтіміне жауапты қызметкерлер үшін де ауыр. Есіктерді 80-нен 90-ға ауыстырып отырмыз. Өтетін жерлерін. Инвалидтер өте алмайды. Коляскамен 80-дік қолдары тиеді. Коляска нетілмеген. Так как 90-ға ауыстырып атқан кезде уже ыңғайлы оларға. Жүруге де, анда өздерінде шыға алады. Сосын суының тұрбаларын ауыстырып атырмыз. Жөндеу жұмыстары кезінде науқастарды уақытша көшіретін орын болмай тұр. Орталықтағы 40 адамның көбі төсек тартып жатыр. Шыдауға тура келеді. Басқа амалымыз жоқ дейді олар. Ну а куда дева денешься? Құрылыс жүріп жатыр. Басымыз ауырады. Енді не істейміз? Төземіз бәріне. Ескі ғимарат іргесі қаланған сәттен жөндеу көрмепті. Ем шаралар бөлмесі жоқ. Күрделі жағдайға қарамастан науқастарға қызмет көрсетіліп келеді. Санитарлық тораптардың жағдайын сөзбен жеткізе алмаймын. Жалпы адам шошырлық деңгейде болды. Бәрін өзгертіп жатырмыз. Жаңа ем шара бөлмесі пайда болады. Паллиативті бөлімшенің жиһаздары да көзге қораш көрінеді. Мүгедектерді таситын арнайы көлікте артық болмас еді. Әзірге бұған қаржы тапшы. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Алексей Омельницкий, Хабар 24, Павлодардан.